Елі бар ердің есімі мәңгі өшпейді. Манап Өтебаев атындағы жоғары жаңа технологиялар колледжінде өткен тарихи танымды конференция атауы осында. Басты мақсат 25 жыл мемлекет басқарған ұлтжанашыры Тінімұхамед Ахметұлы Қонаевтың және бірнеше облыстарға башылық жасаған ел экономикасының мәдениетінің өркендеуіне сүбелі үлес қосқан Асанбай Асқаровтың жасаған істерін жастарға насихаттау. Шара аясында оқу орнында ұлы тұлғаларға арналған арнайы бұрыш ашылды. Бүгінде Дінмұхамед Ахметұлының туғанына 110 жыл толды. Ел басқаруда артында өнегелі тірлігі мен өрелі ісі қалған атаңызға айналған Дінмұхамед Қонаевтың орны ерекше дейді шараға қатысушылар. Белгілі мынау тарихта тұлға болған бірі елдің азаматы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың 110 жылдық мерейтойы. Сонымен қатар осы оңтүстік өміріне дамуына үлкен үлесін кезінде қосқан Асанбай Асқаров ағамыздың 100 жылдық мерейтойы. Осы екі тұлғаның мерейтойларына ұштасат етіп, біз бүгін мынау колледждің ішінде осы кісілерге арналған бір бұрыш ашуға ұйғардық. Бұның мақсаты, негізгі мақсат мынау жаңағы айтылған үлкен азаматтарымыздың, тұлғалардың жастарға үлгі ету.